Екібастұздағы төтенше жағдай кезінде аянбай еңбек еткен 19 адам бүгін ерен еңбегі үшін медальмен марапатталды. Тағы 27-сі президенттің алғыс хатына ие болды. Олардың дені қарапайым мамандар, дәнекерлеуші, сантехник және электриктер. Былтыр қараша айында жылу желісіндегі апаттың салдарынан шағын шаһардың халқы айлар бойы жылусыз қалған еді. Шаураған жұрт жылынды ма? Қаланың бүгінгі ахуалын әріптесім Болат Аманбаев білді. Барлық Екібастұздықтар сияқты Жанна Құдайбергенова да бұл көктемді ерекше күтті. Күн райы жылынған соң бүгін айлар бойы бос тұрған пәтерін көруге келді. Енді біз қыс басталғалы атын үйіндеміз, ол үйде пеш жақсы болды. Балаларым мына үйде ауырып шықты қыс бойы. Бүгін 1-ші наурыз ғой, неге көктем келіп ойдамыз енді өз үйімізге келіп тұратындай деген бір ойымыз, үмітіміз бар. Үй суық болғандықтан тұрғындар әлі тоқ пеш қосып отыр. Монополист компания 90 айындағы электр қуатының төлемақысы үшін 240 миллион теңге аударды. Бірақ қаңтар мен ақпанда да жылу тамтымдап қана берілді. Енді 2 айдың электр энергиясына төлемді қайта есептеу мәселесі қарастырылмақ. Ал қазандықтар жылыту маусымы аяқталған соң ғана толық жөнделеді. Қазір қала ішіндегі қазылған жерлер бекітіліп, құбырлар жылу ұстағыш материалдармен қапталды. Облыс алдында сіңірген еңбегі үшін белгісімен марапатталады. 4 ай бұрын шағын шаһардағы үлкен апаттың салдарын жоюға аймақтардан 700-ден астам жөндеу бригадалары келген болатын. Қарашаның аязында жауыраған Екібастұз халқына қол ұшын созған қарапайым жұмысшылардың еңбегі бүгін елеусіз қалмады. Маған алғыс айтып отыр, мен өзім осы халқыма алғыс айтамын. Бірінші күннен апат басталғаннан түнде бір ұжым боп бәріміз бір адам бармайым деп айтқан жоқ. Бәріміз жұмысқа кірістік, сол басталғаннан аяғына дейін осылай қалаға күллі халықты жылыту үшін жан салдық. Қанша суық болса да ешқандай абдарысқа, дабдарысқа кірмей, барлығын түсінікпен қарап, осыған шыдап берген халқыма, осы Екібастұз қаласының тұрғындарына алғысым зор. 50-ге тарта адамға мемлекеттік марапат табысталды. Көктемнің алғашқы күнінде алғысқа бөленген жандардың бәрі де нағыз еңбек адамдары. Болат Аманбаев, Әділхан Мүтәлапов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодар.